Мемлекет басшысы Ресей президенті әкімшілігі басшысының орынбасары Дмитрий Казакты қабылдады. Кездесу барысында Қазақстан мен Ресей арасындағы әріптестік пен одақтастықтың өзекті мәселелері талқыланды. Саяси, сауда-экономикалық және гуманитарлық ынтымақтастықты дамытуға, сондай-ақ еуразиялық интеграцияға, соның ішінде жуырда өтетін жоғары еуразиялық экономикалық кеңес отырысына ерекше тоқталды. Екі мемлекет арасындағы өзара байланысты дамыту мен нығайту жөнінде келісім жасалды. Сондай-ақ президент бүгін ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаевты да қабылдады. Ол мемлекет басшысына 2020 жылғы 11 айдағы ақша несие саясатын жүзеге асырумен әлемдік қаржы нарығының қазіргі ахуалын баяндады. Зейнетақы активтерінің жағдайы туралы есеп беріп, мемлекеттік қарызды басқарудың тиімділігін арттыру жөнінде ұсыныс айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық банк төрағасына бірқатар тапсырмалар берді.